Түркістан қаласында бүгінде 8064 азамат тұрғын үй кезегінде тұр. Бұл жайында бүгін қалалық Нұр Отан партиясы Түркістан қалалық филиал төрағасының орынбасары Алмасбек Темірбаев мәлімдеді. Кезектен тыс 35-ші сессияда сондай-ақ студенттерге жатақхана санының жетіспеуі мәселесі де көтерілді. Мәселен, Халықаралық Қазақ Түрік университетінде 7900 студент білім алса, студенттер толық жатақханаға қол жеткізе алмай отыр. Жастардың жағдайын алаңдаған Алмасбек Темірбаев университет басшысы бұл мәселені қолға алады деп сенім білдірді. Нұр Отан партиясының төрағасы жоғары оқу орындарына берілетін гранттар санын көбейтіп, жоғары оқу орындары мен колледж студенттерін жатақханамен қамтамасыз ету мәселесін атап өтті. Бұл ең бірінші кезекте адами капиталға құйылған инвестиция іспеттес. Осы арқылы студенттердің білім алуына жағдай жасалып, оларды баспанамен қамтамасыз ету мәселесі шешім табады. Мектеп қабырғасынан ең шыққан көптеген жас түлек уақытша тұратын пана іздеп, өмірінің қиындығына ерте тап болатынын көріп жүрміз. Ал пәтерден пәтерге көшіп, тұрмыс жағынан қиналып жүрген жастардың оқуға құлшынысы бола ма? Өркениетті қоғамда жастарға ерекше саясат жүргізетін сондықтан мемлекеттің өздеріне деген қамқорлығын сезінген жастардың да елдің келешегіне деген сезімі бөлек болатыны шүбәсіз. Бүгінгі күні Түркістан қаласында жоғары оқу орны Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік университеті жұмыс істейді. Онда 7900 студент дәріс алады. Аталмыш университетте 3500 орындық 6 жатақхана бар. Бірақ бұл жетімсіз. Бұл проблеманы шешу үшін оқу орнының басшылығы тиісті шаралар қарастырады деген ойдамыз. Аталған мәселелер елбасының халыққа арнаған әлеуметтік бағдарламалары мен рухани жаңғыру мақаласы аясында нықтап көрсетілген. Сондықтан ол бағдарламалардың толық орындалуын қалалық Нұр Отан партиясы қатты қадағалап отыр екен. Мінбер төрінде жарты сағатқа жуық баяндама жасаған Алмасбек Темірбаев алдағы уақытта 11 қабаттан тұратын тұрғын үйлердің бой көтеретінін сүйіншіледі. Сондай-ақ түркістандықтардың көгілдір отынмен қамтылуы бойынша бірқатар жұмыстардың атқарылуы шолу жасады. Көптеген отбасы баспанасыз жүр. Атап айтар болса, қаламызда тұрғын үй кезегінде 8064 азамат тұр. Азаматтардың өтініштерін қанағаттандыру мақсатында жаңа үйлердің құрылыстары жоспарларға сай салынуда. Биыл жылы қаламыздағы Отырар мөлтек ауданында 4 санатты 5 қабатты 6 пәтер 20 тұрғын үйдің құрылысының әрқайсысы 420 миллион теңге тұратын 3500 шаршы метр құрайтын сол үйлердің биыл 11 қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталды, ал 9 көп қабат тұрғын үйдің мемлекет сатып алу конкурстары ұйымдастырылып отыр. Осыған орай енді кезекті аталған мәселеге тұрғын үй ипотекасының қалың көпшілігі жаппай қолжетімділігін арттыру басты мәселе болмақ. Яғни әрбір жұмыс істейтін азамат жылына 7%-ден аспайтын мөлшерлемемен және бастапқы жарнаны 20%-ден артық төлемей 25 жылғы мерзімі несиелендіру арқылы баспаналы бола алады. Бұл мақсатта ағымдағы жыл қаламызда тұрғын үй құрылысын белсенді түрде іске асыру басты біздің назарымызда болады. Екінші бастамасы жалақысы төмен жұмысшылардың еңбекақысын көбейту үшін олардың салықтық жүктемесін азайту, жалпы салыққа қатысты жеңілдіктер елімізде бұрыннан жүйелі түрде жүргізіліп келеді. Нәтижесінде қосымша құн салығының ең төменгі көрсеткіші Қазақстанда қалыптасты. Қазіргі таңда кәсіпкерлерге салынатын салық көлемі де азайтылғаны белгілі. Енді міне төменгі жалақы алатындар да айлығын 1% ғана салыққа аударатын болады. Сессияда сөз алғандар көпшілікті ынтымақ пен бірлікке шақырды. Тұрғындардың қазіргі жағдайына қалалық мәслихат хатшысы Ғаппар Сәрсенбаевтың көңілі толады екен. Қиын қыстау кезеңдерді еске алған ол, халықтың көгілдір отынсыз таршылық кезеңдердің артта қалғанын айтты. Қағаз бетіне бірде-бір қарамаған мәслихат хатшысы келгендерге тіпті тойда тұрғандай ізгі тілегін жаудырды. Біздің елдің елбасымыз айтқан сөзін айтып отырмыз керек. Біз ел қазақ ел ешқашан сырттан келіп жоқ жаулап алғанымыз, біз істей бергенбіз. Істей бермесе жаңағы сол себептен біз сыртта одан боламыз. Біз әрқашанда мына құдайға шүкір айтайық, біз осындай кезеңде сіздерден біз екі аралық кеңестер одағында көрдік, мына егемендік еркінде уақытын көрдіміз, біз деген бақыт жағындамыз. Мына біздің осындай егемендік кезіміз керемет уақыттамыз, бізден кейінгі ұрпақтарымызға аманат жалғасын таптыруға біздерден сіздер күш салып атсалысуымыз керек. Қай ортада бізде ынтымақ бар жерде әлі айттым ғой, бірлік бар жерде бізді сырттан ешқандай жау да алмайды. Біз бір басшы қалғандарымыз қосшы болуымыз керек деп ойлаймын. Құда қаласа ғана дейді мынау партияның жиыны, қай ортада біздің партия Нұр Отан партиясы, біздің биліктің партиясы, біздің партиямыз басқа партияларда, басқа уақыттарда елмен бірге, елдің алдында абыройымыз мықты болу керек деп ойлаймын. Құда қаласа назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Әрқашанда елімізде тыныштық болсын.
Жиын өткен мәдениет үйі келген қонақтарды күтуге қатты әзірлене қоймаған сыңайлы, себебі зал ішіндегі желдеткіштер кенеттен істен шығып, ыстықтаған көпшілік жиын аяқталғанша тағатсызданд. Ал бас қосу соңында қала әкімі Әліпбек Өсербаев келгендерге жалынды сөздерден көрі іске көшу керектігін айтты. Осы жағынан жалынды сөздеріңіз менің жағысын сәйкестігі жатса, сондықтан жаңа сөзден іске кіріскеніміз дұрыс шығар. Сізбен көрсеткеніміз дұрыс шығар. Сондықтан бәрі айтылған жалынды сөздердің бәрін қосыламын, бәрі айтқан талданған оның ішінде де жаңағы ағамызды жақсы айтты. Біздің дәл осы біздің Түркістан халқына арналғандай жалпы бұл Қазақстан бойынша халықтың көкейінен шығып отқан бастама. Сондықтан ол шынында да біздің алдымызда үлкен жайтқан осындай үлкен жұмыстар күтіп отыр. Сондықтан бұлайым осы жатқан неміз айтылған сөзімізбен сол ісімізбен сәйкес келіп жатсын. Рахмет. Ардақ Берден, Абубакыр Анарбайұлы, Тұран Түркістан.